Барлықтарына сәлем! Барлықтарын білетін шығарсыздар, менің YouTube каналымда мен сіздерге аудио кітапты, «Махаббаттың мәні» деген кітапты оқып жатырмын. Әрбір бөлімін бір бірден қойып, ең соңында барлығын бірге қосамын. Қазір мен осы кітапты өзім оқып бітіріп жатырмын, ең соңғы беттерін. Соны сізге кішкене болса да арасын оқып берейін деген. Тәңір тағала 18 мың ғаламға бүгін бір аманат ұсынамын. Кім аманатты қабыл етіп, оған қиянат қылмаса, шексіз бақытпен қауышады. Аманат алғаннан соң шартын дұрыс орындамаса, азап тартады, деді. Күллі жаратылыс «Не аманат?» деп сұрапты. Ол – махаббат. Оны иеленген жаратылыс иесі өлгенше сүйіспеншілікпен өмір сүруге міндетті. Айналаға шуақ шашып, елжіреп тұратын хәлінен бір сәтте ажырамауы тиіс. Аманатты жоғалтқандар тас жүрек зұлымға айналады, деді.